Бауыржан Момышұлын білмейтін қазақ кемде-кем. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін батыр атаның ерлігі мен қаламгерлігін жарыса айтады. Бірақ тарихқа зер салсақ, Баукеңе жасалған әділетсіздік те аз емес. Фашистерді ойсырата жеңген батырға еншілі атағын беру өткен ғасырда әлдебіреулердің қысастығын қабындыра түсіпті. Бұл туралы Бауыржантану ғылыми зерттеу орталығының директоры Бекет Момынқұл айтты. Батырдың немере інісі Бауыржан Момышұлы жайлы тың деректермен бөлісті. Толығырақ алдағы бейне сюжетте. Соғыс кезі. Қазақстандық 316-шы атқыштар дивизиясы ұрысқа кіріскен алғашқы күннен ақ ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, әр сүйем жер үшін шайқас жүргізді. Соның арқасында Мәскеу түбіндегі ұрыста Гитлердің жау жүрек армиясы туралы аңыздың күлі көкке ұшты. Осылайша шайқасқан 28 панфиловшы Кеңес одағының батыры деген атаққа ие болды. Аталған дивизия құрамында Бауыржан Момышұлы ұрыс жүргізу теориясына жаңалық енгізген және оны жүзеге асырған талантты қолбасшы ретінде танылды. Бірақ әділетсіздік салдарынан оның теңдессіз ерлігі лайықты бағаланбады. Маліктің хатында былай дейді. Мен дейді, Алматыға барып шошыдым дейді. Мына хат, ана кітапта тұр. Шошығаным не? Бұлар дейді, бізді дейді. Өзін айтады, Бауыржанды айтады, майданда жүрген қазақтарды айтады. Бізден қорқат бұлар дейді. Жыл орнында отырып, ертең бұлар соғыс аяқталғанда жеңіпаз болып келіп дейді. Біздің жыл орнымыз тартып алады ғой деп қорқып, соны бізді жолатқызбай отыр Қазақстанға деп. Малик Қабдолин жазып отыр, мен оны айтып тұрған жоқпын. Мұны қызғаныш деген Қазақтың бір жаман бұрыннан келетқан енді мен осыған таң қалам, қайта қуану керек. Сондықтан жаңа мен айтып отырған мынау аудан-аудан аралығында балаларға осы мысалды келтіремін деп айтам. Қызғаныш дегенді қойыңдар. Орталық директорының айтуынша, келесі жылы Бауыржан Момышұлының 115 жылдығына дайындық қызу. Кең көлемде тың мәліметтер жинақталған ауқымды жинақ жарық көрмек. Сондай-ақ бүгінгі күні облыстағы аудандарда музейлерге экскурсия жасалып, Бауыржан ерлігі кеңінен насихатталуда. Мағжан Орынбасар, Нұрғадыр Үрімхан, 77 News.